Трамп Зеленскийді тағы қыспаққа ала бастады. Ресеймен бейбіт келісім жасау үшін, екі ел арасындағы соғыс тоқтау үшін Украина толығымен Донбасс өңірінен шығуы тиіс. Бірақ Зеленскийдің мәліметі бойынша мұндай қадамға Украина ешқашан бармайды, өйткені Украина ешқашан Ресейге сенбейді. Толық кепілдік әрине Украинаның бүгінгі күнде тек өзінің әскері ғана, және Донбасстан шығатын болса, Зеленскийді өзінің халқы әрине оған қарсы келуі мүмкін. Европадан жаңалық. Европа мен Австралия арасында 8 жылға созылған келісім сәтті аяқталды. Еркін сауда келісімі туралы. Енді Қытайға тәуелділікті азайту үшін Европа Австралиядан сирек металдарды тасымалдайтын болады. Бұл екі жаққа да өте тиімді. Және бүгінгі шығарылымда Иран-Израиль ақш арасындағы соғыс, ол жөнінде Трамп та мәлімдеді. Екі ел арасында жақын уақытта, таяу уақытта келісім жасалуы мүмкін деді. Бірақ Иран тарапы бұл келісімнің қандай талабы бар екенін айтты. Осы 2 жылы демейміз, 2 жақты жауап әрине мұнай бағасын 2%-ға сәл түсірді. Өйткені Иран тарапы да келіссөздердің болып жатқанын растады, бірақ қандай талап екенін әрі ашық айтпады. Ашық айтпаса да қандай талап, Ирандық қандай талап және ақштың қандай талабы бар екенін біз бүгін шығарылымда толығымен талқылаймыз. Армысыздар ағайын, сәлем достар. Есімім Аида Қыдырбай. Мен әлемдегі саяси жаңалықтарды және Украина-Ресей арасындағы соғысқа қатысты соңғы мәліметтермен бөлісемін. Арнамнан алыстамаңыздар, пікірлеріңізді жазыңыздар. Бұл Европадан ақпарат таратып отырған ана тілінде сөйлейтін қазақ тілді тілшінің арнасын ары қарай дамытуға YouTube-тың алгоритмі бойынша егер де сіздер осы шығарылымды көріп отырып жазылсаңыздар, ол тіпті жақсы. Өйткені бұл шығарылымның, бұл жаңалықтың көптеп таралуына жол ашады. Олай болса, Зеленскийдің мәлімдемесіне келейік. Зеленский Трамптың қысым жасап жатқанын айтты. Ең негізгі мәселе Донбасс өңірі. Донбассты толығымен Ресейге беруі тиіс екен Зеленский. Зеленский оған бармайды. Қазір Зеленскийдің бағасы да, құны да ұшып тұр. Өйткені оның дрондары небәрі 10 мың доллар тұратын дрондары тіпті $1000-ға да сатып алуға болады. 4 жыл бойы шахет дрондарын атып келген Украина осы дрондарды қағып түсетін өзінің дрондарын шығарған. Сондықтан да және Украинаның сарбаздары Иранның дронымен қалай арбалысуды, қалай оларды қағып түсіруді қатты біледі. Сондықтан Ұлыбританияда жүрген кезде Зеленский осы Ұлыбританиямен келіссөз жүргізді және ақштың өзі де алғашқы инвестицияны салды Украинаның осы дрондарына. Тек дрондар ғана емес, навигация жүйесіне, яғни навигация дегеніміз барлау. Енді барлау бойынша технологияны мықты жүзеге асыру үшін Американың алғашқы ақшасы Украинаға келіп құйылды. Бір жағынан қарап отырсаң, Трамп Украинаны қыспаққа алады, екінші жағына қарап отырсаң, инвестиция құяды, яғни Трамптың көбінесе сөзіне емес, ісіне қарағанымыз дұрыс шығар. Және Трамптың тағы бір мәлімдемесі бойынша Иранмен келіссөз жақсы бір райға қарай ауысқан. Оны Иран тарапы да мақұлдады. Осы ретте бір жып-жылы жаңалықтың арқасында мұнай 2%-ға дейін төмендеді мұнайдың бағасы. Дей тұрғанмен де Иранның талабы әрине Иранның ішкі ісіне ақш араласпауы тиіс. Ормұз бағасын толығымен Иранның бақылауына беруі тиіс. Ираннан толығымен санкцияларды алып тастауы тиіс. Өйткені санкция дегеніміз өте мықты экономиканың жүрегіне тиетін құрал деп айтсақ болады. Америка әсіресе қаржылық институты дамыған өте мықты ел. Мысалы, ақша аударымы банк жүйесі бойынша Иранды санкцияға алғаннан кейін олардың мұнайы толығымен сатылмай қалғаны мәлім, және әлем Иранның мұнайынан бас тартты деп айтпасақ та, мұнай саудасы айтарлықтай қысқарып қалды. Күніне 2,5 миллион баррель мұнайды сатып отырған Иран ақштың санкциясына түскеннен кейін бұл 1%-ға, яғни
50% мұнайдың экспорттап отырған Иран бірден 50%-ға осылай қағылған еді. Сондықтан Иранның қазіргі талабы бойынша әрине осы санкцияларды алып тастау және қаржы алмасу бойынша мүмкіндіктерді ашу Ормұз бұғазына байланысты осыған үстемдік орнатқысы келеді. Таяу шығыстағы, яғни Парсы шығанағының полицией деп аталатын оның алдында Иран әрине өзінің осы таяу шығыстағы ең ірі держава статусын өзіне қайтарып алғысы келеді. Бірақ Трамптың тағы бір мәлімдемесі бойынша ол Иранды көндіргісі келеді. Өзінің талабы әрине ол Иран толығымен ақш-қа бағыну тиіс. Бағыну дегенде әрине ядролық бағдарламаларын салмау, құрмау, уран қорын байытпау, өйткені ядролық қару дегеніміз осы байытылған уран қорынан алынады және Украина соғысымен қатар әрине Трамп осы Ирандағы жағдайды толық бақылауына алып отыр. Бірақ қазіргі күні әрине көп сарапшылар Трамптың жеңіліс тапқанын айтуда, өйткені оның рейтингісі қатты түсіп кеткен. 37%-ға дейін әрине Америкада өте бұл мәселе қатты қадағаланады. Трамптың рейтингісі біз сияқты жыл сайын емес, күн сайын осы рейтингті бақылап отыратын қоғам, әсіресе мұнай нарығындағы дағдарыс болып, ақш-тың өзінде мұнайдың бағасы өскеннен кейін Трамптың беделі өз халқының ішінде Америкада 36%-ға дейін түсіп кеткені бар. Сондықтан Трамп ақырын осы Иранмен келіссөздерді бастағаны сондықтан деп ойлаймын. Ал енді Израиль тарапы әрине ол Иранның толығымен ядролық қару өндіруге қауқары болмайтындай жасағысы келеді. Сондықтан төбеден топалаңдап бомбаны да, зымыранды да, дрондарды да ұшырып отырғаны. Сондықтан дей тұрғанмен де Израильдің де, ақш-тың да максимум бағдарламасы толық орындалған жоқ. Олар билікті, осы режимді толығымен құлатқысы келген. Дей тұрғанмен де режим тұр Иранда, сол билік, сол басшылар, сондықтан да ақш бәрібірде Иранмен қандай да бір келісімге келуі тиіс екенін өзі де біліп тұр, өйткені рейтингісін көріп отырсыздар, және ақш-тың осы соғысқа жіберіп отырған ақшасы да үлкен шығындардан тұрады. Оны біз өте жақсы білеміз. Мысалы, Ресей Украинаны атқылаған кезде күніне аналитиктер, сарапшылар дәл осы күні Ресей қанша ақша жұмсады, соның бәрі белгілі. $250 миллион бір күнде оңай жұмсалады соғысқа, өйткені қару өте қымбат тұратын білесіздер. Қарудан бөлек миллионға жуық жаңағы әскерлері бар. Олардың алғашқы линияда соғысып жатқандары бір бөлек, танкпен кіргендері екі бөлек, дрондары басқа, зымырандары басқа, оның бәрі қып-қызыл ақша. Және қазіргі күні Ресей ақшадан тарығып отырған жоқ. Олардың мұнайы бар, мұнайын Европаға тікелей саталмаса да олардың көлеңкелі флоты бар. Көлеңкелі флот дегеніміз ол мұнайды Европаға тасымалдаушы теңіздегі мықты құрал, және олар өздерінің Ресейдің туын алып тастайды да емін-еркін беймарал деп айтсақ Европаға сата береді. Әрине оны Францияда ұстайды, осы көлеңкелі флотты Италияда өзінің жағасында ұстайды. Дей тұрғанмен де бұл көлеңкелі флоттың қазір дәурені жүріп тұр. Қаншама ұстаса да Ресей бәрібір өзін осы жерге мұнайын жеткізіп отыр Европаға. Және Ресейдің Европада да жақтастары өте көп. Мажарстан бар, Словакия бар, Польшада қаншама Ресейді айыптаса да Ресейдің мұнайын сатып алып отырған ел. Және Беларусь президенті Лукашенко солтүстік Кореяға барып, басшысымен кездесіп, сондай жылы-қабақ танысып, бірқатар келісімге бәлкім қол қоюы да мүмкін сияқты. Әрине, екі жағдайда бұл Лукашенко өзінің емін-еркін позициямен бармай, Ресей президенті Путиннің тапсырмасымен жүруі де мүмкін. Өйткені бұлар батысқа қарсы, батыстың санкциясын айналып өткізгісі келеді, бір-бірімен альянс құрғысы келеді. Сондықтан
солтүстік Корея, Беларусь, Иран бәрі дос. Соның алдында Венесуэла болған, бірақ Мадуроның жағдайын білесіздер. ақш оны бір-ақ күнде президентінен қағып түсірді. Сондықтан қазір Венесуэла көбінесе ақшқа қарайласады. Енді қазір Кубаның жағдайы қалай болуы мүмкін? Бұл да әлемді алаңдатып отыр. Бәлкім Трамп, қазір білесіздер, жалпы Кубаның жағдайы өте қиын. Энергетикалық нысандарында авария болып 10 миллионға жуық адамы жарықсыз қалған. Осы ретте Ресей Кубаға гуманитарлық жіберіп жатқан жайы бар. Куба мен Ресейдің арақатынасы жылы. Сондықтан да жағдайдың әрі қарай өрбуі шынымен де қызық. Бәлкім Трамп Кубаны өзіне қаратып алады, Венесуэланы қаратқандай. Әлде Ресей Куба үшін де бәлкім таласып көрер. Қай елге, жалпы Кубаның негізі Ресейге бүйрегі бұрып тұратыны мәлім. Бірақ қазіргі жағдайда Венесуэланың жағдайында, Иранның жағдайында экономикалық жағдайы өте нашар, және тіпті әлеуметтік жағдайда өте нашар. Куба бәлкім аттың тізгінін Америкаға бере салуы мүмкін. Енді оны жағдай көрсетеді. Және 14 мамырда, 15 мамырда Трамп Қытай жаққа сапарлап баруы мүмкін. Бұл жағдайда әрине Тайвань мәселесі өте нәзік тақырып, және қазіргі уақытта Трамптың осы Ормұз бұғазы жабылғаннан кейін Трамп Қытайдың энергетикалық мүмкінділігі азайды. Сондықтан бұл сапардан әлем шынымен де күтіп отыр деп айтуға болады. Әлем болғанда Қытай алдымен бірінші күтіп отыр. Бәлкім Трамптың кездесуінен кейін екі ел арасындағы жылы бір байланыс орнауы мүмкін. Не болмаса, Трампты білесіздер, жағдайы оның өзін былай ұстауы және мәлімдемелері өте екіұдай пікір қалдыратын президент. Сондықтан да бірнеше рет артқа шегерілді бұл кездесу дей тұрғанмен де Трамп Қытайға баруы мүмкін. Бұл жағдайда әрине екі ел достасып бірқатар келісімге келетін болса, онда Ресейге күш түсіреді. Қытай қазір Ресеймен дос, ал Қытай аяқ астынан Америкамен дос болып кетсе, әрине соғысты тоқтату үшін Ресейге қысым жасауы мүмкін. Енді бұл жағдайдың бәрін анықтайтын боламыз. Сіздердің тараптарыңыздан менің арнама жазылу, ал менің тарапымнан сіздерге ақпарат айту. Өйткені бір-бірімізді қолдау арқылы әрі қарай жұмыс жасауға, әрі қарай дамуға сіздер шабыт бересіздер. Олай болса, келесі кездескенше деймін.